Хей, сәлем достар, сіздермен бірге мен Айнакөз KZ. Бүгін бізде Майнкрафт ойнайтын боламыз. Біз қазір ойында выживание ойнаймыз, керек заттарымызды алып аламыз творческийде. Әйтпесе мен де выживаниені бірінші рет ойнайын деп тұрмын. Творческийде ойнай беремін, мен ойнай беремін. Сондықтан мен Майнкрафт ойынды бірінші көріп тұрмын десем, иә. Кеш батып кеткен ғой. А? Не ол? А, зомби жүр ме? Давай мен шығамын. Керек заттарымды алып аламын. Достар, менің негізгі планым лайкым көп болу керек. Және де біз алтын кнопканы алуымыз керек, достар. Және подписчиктерім көп болу керек. Қазір мен новыйдан мир бастаймын. Сосын керек заттарымды алып аламын. Күте тұрыңыздар. Достар, мынаны қараңыздар, мен деген күшті жерден шықтым. Мынаны қараңыздар, мынаны қараңыздар. Мен дәл ауылдың қасына пайда болдым, мәссаған. Мына менің сүйкімді де сүйікті ауылым. Мына ішін алып кетемін, мен давай кеттім. Дым бар, бірдеңе бар ма хотя бы? Сауда жасайын десем, кім ал не? Изумруд жоқ қой. Изумруд бет, изумруд көп қой қазір. Так. Достар, бізде бір екінші бөлімі шығады. Күтіңіздер. Осы ауылдан. Ой, мен выживанияға қоймаппын ғой. Қазір қоямын выживанияға. Күте тұрыңыздар. Мына сет деген бір бәле болып тұр маған да. Басталды, достар. Сәлеметсіз бе? Сіздің үйлеріңізде не бар? Сәлеметсіз бе? Мен сауда жасап жатырмын. Не оқып отырсыз? Біздің үйден кетіңіз. Сіз кім боласыз? Мен Айнамкөз KZ боламын. Сіз әлгі бір жерден қаңғып келе жатқан жоқсыз ба? Иә, иә, дәл солай, мен бір жерден қаңғып келе жатырмын, мен қаңғып. Кешіріңіз үй дегеніме. Сізге бірдеме айтсам болады ма? Айта беріңіз. Сіздің атыңыз кім? Менің атым ба Ральф. А, иә, иә. Танысқаныма өте қуаныштымын. Мен кеттім, давай. Сау болыңыз, ей. Сау бол. Сәлеметсіз бе? Ей. Сәлем. Сенің атың кім болады? Сен қаяқтан келгенсің? Мен алыс жақтан келдім. Жаңа ана жерден беш пайда болған кезде. Ей, күте тұрсаңызшы. Алыстан пайда болған кезде сіздердің ауылдарыңызды көріп қалдым. Айтпақшы, менің атым Айнамкөз KZ болады. Сіз кім боласыз? Менің атым Ральфи. Иә, мен кеттім, танысам да қоя. Так. Мында төсек бар, и сандық жоқ екен, ә. Мына адаммен жаңа ғана танысқан жоқпын ба, е? Кім? Егіздер ау деймін точно. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сіз кім боласыз? Мен Айнамкөз боламын. В общем, сіздің атыңыз кім болады? Ал менің атым ба Сафи. А, қызға екен Сафи. Иә, қызық. Менің атымды ешкім қоймаған, өзі-өзіме қойып алғам. Иә, сау болыңыз. Танысқаныма өте қуаныштымын. Так, достар. Секіреміз да, мына үйдің ішінде не бар өзі? Голем жоқ, е. Мына қараңыздаршы, не деген ауыл мынау? Големдеріңіз қайда деп сұрайыншы. Біздің жителдер жоқ мынау. Ей, қалайсыңдар? О, бір голем бар екен, кешіріңіздер. Қалайсың? Ей, қалайсың деймін. Мынау біздің мына өтірік Майнкрафттағы не ғой, достар? Көрдіңіздер ма? Мен қазір шығарып алайын оны құтқарып. Келе. Ей, кел давай. Мінекей, кел. Ах, беш. Жаңағы қайда кетті? Таныспай, тоңбақ. Қазір барайын. Жаңағы қайда? Достар, жаңағы адаммен танысып алайын деп едім ғой. Так, жоқ онда. Бір танысқым келіп тұр. А, міне жүр. Эйс. О, саған да көп-көп рахмет. Алғысым шексіз. Менің атым айтпақшы Салка болады. Сенің атың кім болады? А, ой, менің атым ба? Менің атым Айнамкөз болады. Иә, танысқаныма өте қуаныштымын. Басың жарыланып қалған жоқ па? Жоқ, жоқ, рахмет, пока. Так, мында бірдеңе сауда жасап алайын. Не жасауға болады мұнда? Кеттім да. Қазір зомби топырлап келеді. Сонда жоқ қою керек. Так, мына блоктарды алып тастайын, тез жазады. Осы менің қасымда ай қара көз бар. Осыны айтуын ұмытып кетіппін. Сәлем деп қой. Сәлем, достар. Айтпақшы, иә? Көз Айнакөз ана тесікте не кіреді ғой? Зомбилер, Человек паук кіреді. Иә, сондықтан жауып тастайын деп отырдық. Ай! Не істеп тастады, а? Достар, не істеп тастады? Айтыңыздаршы. Жоқ қой. Жоқ қой. Прикиньте. Жоқ, бізге. Мына қара. Блок сынбайды жаңа. Мына қара. Ештеңе жоқ, достар, қараңыздар, көрдіңіздер ма, достар? Е? Не, ештеңе сынбайды ғой, достар, көрдіңіздер ма? Мынандай блокты бірінші рет көріп тұрмын мен. Жоқ, мынандай сынатын еді ғой, достар. Иә. Жоқ, Қазір есіктен біз шықпай. ана үйге баратын боламыз. Е, Мына есіктен голый. шықпайды да? О, мынаның ішінде зомбилар кіретін болды ғой. Қай жерге тығыламыз енді? Ай, бір жақ кетті, Жан. достар. Енді біз Ай, аяғым, аяғым. Жителдермен танысып алу керек дұрыстап. Ей, өлесің. Мысықтар бар екен, ақ, иә? О, таныс болып. Айтпақшы, достар, мен Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сізбен сауда істеуге бола ма? Иә, иә. Бірақ қолыңдағы нәрсе бізге керек емес. Сенде изумруд бар ма? Әрине, ой, жоқ екен. Онда кете бер. Менің қарным ашайын депті. О. Давай көрейік. Ішіне. Достар, қазынаның ішіне түсіп қойып, не бар екен, е? Әлде бірдемелерді қазынадан. Ой, достар, Әшейін ақ, иә? Мынаның ішінде бірдеме қазынаны. Достар, сіздерге бірдеме айтайын деген. Как големді ұрсам, менің көтімді ереді. Сосын қайдан шығамыз, е? Сол айтқан. Сосын жаңағы жерден пайда боламыз. Мына жерде отырғаным жөн болар. Ештеңе бұза Жөн алмай болады. Менің қарным ашты тіпті. Қарным ашты ма, ашпады ма? Големнен қорқып отырмын мен. Жейін деп бір. О, Кеш батпады, достар. Кеш батып барады. Достар, біздің екінші бөлімді күтіңіздер. Келесіде сіздерге осы видеоны түсіретін боламын. Бүгін екінші бөлімі дәл осы кезде түсетін болады. Сіздерге бірге болған Айнакөз келеді. Бірақ видеоны аяқтайын ба, достар? Айтыңыздар. Әлде екінші бөлімін шығарайын ба? Қайсысын таңдайсыздар? Комментарияға жазып кетіңіздер. Бірақ мен деген, ей, иә, иә, жата беріңіз сіз. Тұрғызып алайыншы. Ей, Сальфи. Сальфи, айтпақшы сіз. Ей, тұрыңыз. Мен жатамын ғой. Жатасыз ба? Мен жатайын да. Ой, жарайды, мен қасыңызда тұрамын онда. Мама қызартқансың, мама қызарт. Кішкене азақ қалған. Енді ақыр кездегі айтты ғой мама. Сәтте тұрмын. Әлі ерте. Я, әлі ерте ғой. Айтпақшы, достар, менің атамның телефоны еді. Тұршы, Сальфи. Мен ұйықтаймын. Достар, Екеуміз бірге ұйықтайық. Достар, екеуміз бірге ұйықтап қалдық. Махаббат. Уху, Сальфи. Көп көп рахмет саған. Не, достар, бізге зомби келеді. Тығылып отырайық айтпақшы. И, сындырма. Қазір қарап отырайын. Анда су бар. Потом големнің артына тығылатын боламыз, достар. Зомбилер қаптап жүр, прикиньте. Енді қайтсем болады екен? Таптым. Тез арада блокталды. Тез бол. Жылдам. Достар, мен зомбиден қорқам. Я, достар, біз зомбиден қорқып жүріп, қазір олар бізді өлтіреді, иә? Мысалы, видео ойнағанда, достар, бізді өлтіреді. Айтқанда. Алды ғой. Тез, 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 бол, бол, бол. Алып тастайын. Ішінде баласы келеді ғой өзі. Есік жауып тастаған ғой. О, достар. Бірақ мынау же тесік екен, тесік бар. Зомбиден қаптап жүр, енді не істеймін мен? Достар, не істейміз? Зомби Айтыңыз. Кент деген бір видео, не бар еді ғой. Кино ше, кино, анандай. Кетіп бәрін істеуіміз керек. Қазір бастық көреді Тығылып да отырмын бізді. да. Зомби келсе мені айырады. Ендеше, достар, сіздермен бірге мен болған Айнакөз Кезет. Қош, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Біздің екінші бөлімді күтіңіздер. Бүгін шығатын болады. Қош, Бүгін. сау болыңыздар. Сау.